Үш бақытым. Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем бойымның алтын кеңін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен түңілмедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақ, бақ, бақытым бар үшінші отан деген. Кім мықты десе біреу, отан дерем. От, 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 оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы от ал менен. Түн түтет, өз өрбі көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңды ұста, жақсылық күтпейсің. Оқ, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгіп тұр аспаннан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.